Құрметті қонақтар, ағайын туыс, құда жекжат, нағашы бөлелер, ауылдастар, әріптестер, дос жарандар, сыныптастар мен көршілер. Сіздерді ардақты әкеміз Берік Елібайұлының 63 жасқа толуына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2025 жылы 5 сәуір күні сағат 13:00-де басталады. Мекен жайымыз: Қарағанды қаласы, Степной 1 ықшам ауданы, 2 бөлшек 2 үй, Вок рестораны. Жақсы малдарың, жақсы адамдарың. Той иелері: жұбайы Рымкеш, балалары мен немерелері. Қуанышымызға ортақ болыңыздар. Сіздерді асыға күтеміз.